Түрлі індет әлемді жайлап, адам денсаулығына қатер төндіріп жатқанда, оралдық полицейлер қан тапсырып, ажалмен арпалысқа түскен науқастарға көмек көрсетуде. Жалпы қала бойынша 10 мыңнан астам донор бар екен. Жол қауіпсіздігі акциясы өткізілуіне байланысты жолдағы апаттан жарақат алғандарға полицейлеріміз қол ұшын созбақ болды. Донорлармен Қаламқас Бисенғалиқызы тілдесті. Соңғы жылдары жол апат салдарынан зардап шеккендер саны артуда. Бір-біріне көмек көрсету қызметтен бұрын адами құндылық. Қалалық полиция қызметкерлері қан тапсыру орталығына барып, өз еріктерімен қан тапсыруда. Орал қаласы бойынша Юрий Чахалиди 339 рет қан тапсырып донор атанған. Қызметте жүрген 30 полиция қызметкері Орал қаласы полиция басқармасының және патрульдік полиция батальонының 30 жеке құрамы тапсырылады. Қазіргі таңда қызметте жүрген 15 қызметкерді тарту мақсатында қан тапсыруға. Бүгін біз полиция қызметкерлерімен бірге қан тапсыру орталығына келдік. Бұндағы нақты мақсатымыз жол апатынан зардап шеккен азаматтарға өз қанымызды беру. Түскі уақытқа дейін 22 полиция қызметкерлері қан тапсырды. Ел тыныштығына жауапты азаматтар қатарынан нәзік жандыларымыз да табылды. Назымгүл Темірғалиевнаның айтуынша, ол қан тапсыру орталығына алғаш рет келіп тұрған көрінеді. Біз әріптестерімізбен бірге қан тапсыруға келдік. Мұндағы біздің мақсатымыз жол апаты салдарынан көп қан жоғалтқан қандастарымызға көмегіміз тисе екен деген үміт. Мен алғаш рет донор атандым. Әзірге менде барлығы жақсы, ешқандай жағымсыз әсер байқалмады. Қан орталығының маманы Нұрболат Дүйсенғалиев мәлімдегендей, 10 мыңдай қан тапсырған адамның 8 мыңдайының қаны пайдаға асады. Яғни адамның денсаулығына байланысты кейбір зертханалық тексеру кезінде пайдаға аспайтындығы анықталып жатады. Жалпы Орал қаласы бойынша бірінші қан тобындағы адамдар көбіне біздің орталыққа жүгінеді, дейді маман. Қаламқас Бисенғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.